күн шәрифләреңіз қайырлы олсын. Бүгін декабрінің 30-ы, жұма күні, Вехра Межғалінің 1037-сі күні. Шымды кеферімізді бойле қаберлер. Яны еллық софрасы қырым сәкенлері үчін кешкен сенеге көре, әке кереге палы жолды. Әнді егірім бен кетті вебут ек башы. Америка Кошма штатларындан Руси дипломатлары сүргін әтілі. Путиннің мемуриетінде разы дегілілер. Вашингтон мемуриетінің бойлі әрекетлері Афсуски оның тежевузей түш сиясетіні аксеті. Түркиеде Қырымнен бағлы яны китаплар дүния юзыны көрежек. Әр өйкінің ічерісінде қырымлы бір айлее ве бір геленеймізді яр вермейе чалыштым. Ильми Умеров Ижгали Тельген Крым банкында пара жазасыны төлеп оламады. Банк программасында Крым татар мили мәжілісінің рейс муавины экстремист оларақ қайды тілгендір. Бұны Ильми Умеров түнеуін Facebook сайфесінде білдірді, о пара жазасыны насыл одайжығыны білмей. Бұны есе январь 9-ына қадар епмақ керектір. Беллі олды ки Ильми Умеров федераль хызметінің малия мониторинга бойынша террористлер жетвеліне көрсетілді, межлис рейсін муавины 5826 номер бойынша террорист оларақ бергілене. Хатырлатам, Крымдаки сөзде махкеме мили межлисінің 8 азасыны мемури джинает ішлемесі или қабатлап пара жазасыны берді. Оларны Русияда ясақ етілген тешкілятының фалиетіні тешкілету веле қабатлайлар. Ижгали Тельген Крым акиметінден вице-баш Назир Олег Казурин о сестегі іле истифаға чықты. О ЖКХ нахлият век куруджылық сауларда, елбашчылық әтейді, мұндан дағайры іштен башытылуы ақындаки Аризаны ярмаданың баш мемары Александр Кузнецов та язғандыр. Декабрь сонуна Ижгальджи Крым акиметіні да бір қач мемур теркетті, вице-назир ве баш мемардан ғайры іштен Ижгали Тельген ярмаданың капиталь куруджылық хызметінің елбашчысы Иван Пойда, вехырым иқтисадин кешафы назиры Валентин Демидовда осистегінен бошатылдылар. Бір ярым ел девамында Русияда 9000 тонна ашайыт мақсулатлары йоқытылды. Бұ 2014 сенесі эмбаргоға кірген девлетлерінің мақсулатлары. Олар арасында Америка Кошма штатлары, Австралия, Канада, Норвегия ве Европа бірлігі. Девлетінің хавсызлығы мақсады еле президент Путиннің эмеріне көре 400 тонна ет мақсулаты йоқытылды. Ресми мәліматларға көре Русияда 22 миллион инсан фухаре яшай, да 5 миллион инсан айда 7,5 рубледен зияде қазанмай. Крым сакинлері яны еллық софрасына не қадар пара масраф етеджеклер? Кешкен сенеге низбеттен елбаш байрамыны қаршыламақ үчін қач кереге зияде пара сарф етмек керек олажақ? Бөле суалны Крым ақиқат мұхберлері Ахмежит Шер сакинлері ве мусаферлеріне қойдылар. Мен саймадым, нефақамны алдым, әршейні яваш-яваш масраф етем, чоқтырным бар. Бақшыш весофраға 5 бенге қадар масраф етілежек, қоранта бұйып, 5 бенге қадар әпалы жолып чықа. Бірден көрінмей, ама не үшіндір зиядей жолып чықа. Әнді егірім бен кетті ве бұ тек башы, ве бұй аназдан. Фарх еті, екі кереге зияде. Украинава бошлығыны бозған учақлар ұрылып түшірележек. Назирлер кабинетінің қарарына көре Украина арбилеріне ТНБЛФ атышынден сон ава бошлығыны бозған учақларыны ұрып түшірмесіне рухсет етілі. Атеш ашмаса ақта қарарыны мудафа назиры генерал штаб селялық үветлерінің ава күчілері қабыл етежеклер. Бұндан дағайры тежавуз вақтында ава экипажы гемелер командирлеріне мұстақыл шекелде атеш ашмаға рухсет етілі. Америка Кошма штатларындан Русия дипломатларыны сүргін әтелер. Америка Кошма штатлары президенті Барак Обама 35 дипломатыны сүргін әтмеге ве Нью-Йорк ве Мэриленд штатларындаки 2 Русия векелетханелеріні қапатмаға әмір әтті.
Вашингтонда білдіргенлеріне көре, бұ Америка салеваларына Русияның қарышқанына жеваптыр. Мұнынен берабер санкциялар айра агентліклер веш ағысларға кірсетілді. Оларыны Америка салевалар алдын вақтында хакер ұжымынен бағылайлар. Русия дипломатларына ақышының территориясыны терк етмесі үчін 72 сат берілді. Берліке Русия кеметі Москвада Америкалы инглис мектебіні ве серебряный бардаки Америка әлчіханесінің евіні қапатмақны емеретті. Америкалы инглис мектебінде Америка Кошма штатлары, Бұйық Британия ве Канада дипломатларының баллары оқи. Біз Русия тарафына айтылған делерсіз қабатларнен разы дегілміз. Фікірімізге көре, Вашингтон мемориетінің бойлы әрекетлері афсуски оның тежевузей түш сиясетіні аксете. Америка Кошма штатларындан сүргін етілген Русия дипломатлары яны елны учақта қаршылай білелер, чүнкі Вашингтон Москва юнелеште учаққа билетлер йоқ. Бұх әбірінен Америкадыки Русия әлчіханесінің матбуат кетебі пайляшты. Дипломатлар башта Вашингтондан Нью-Йоркқа етіп бармақ керек олачақ, чүнкі анда Москва рейсіне билетлеріні алмаға мүмкін олачақ. Лекин московский комсомолец Нишыры бұ мәліматны редете, Вашингтондан Москваға же билетлерінің олмамасы яландыр. Билетлер ачық сатылышта бар, лекин тек эконом-класта. Лекин құвылған Русия дипломатлары Америка Кошма штатларындан эконом-класта кетмеге істемейлер. Бүгін ақшам Сүриеде атешкес режимі чалышмаға башлады. Асада кеметі ве дженкеверлер арасында кефіл оларақ Русия ве Түркия чықтылар. Асад ұрдысы ИГИЛ ве Аннусырнен бағылы дженкеверлернен дженклешмеге девам етеджек. Түркия қол тұтқан сербес Сүрие ұрдысы Асад режиміне мұхалефетте бұлына, оның темсілджелері атешінің тоқтатуы бойынша анлашманы имзаладылар ве Москва тарафындан берілген кефалетке ишаналар. Қан төкілігіні тоқтатмақ ве бізім мемлекетіміздің келечегіні белгілемек үшін біз сияси чүзілуге келмек керекміз. Атешінің тоқтатуы бұтын Сүриеге айыт. Анлашма Сүриеде эпосы силялы тақымларына айыт. Музыкерелер вақтында Русия кеметі бізге кефалет берді. Она көре Сүрие режимнің күчлері ве оларының итифақдашлары незарет етілежек. Соңғы елларда Түркиедегі Қырым татар диаспорасы Қырым еле да яқын алякадыр олмаға башлады. Бөлеліктен яқын вақытта Түркие оқуйжылары үшін Қырым ақында яны бір китап чықажақ. Бұның еле берабер ханлық вақтыны анлатқан романда язылмақта. Тафсилятлы бұ мевзу ақында мұхбіріміз Эмине Халил анлата. Қырымның Русия тарафынан ишғал етілгенінден сон, диаспорада яшаған чоқсы қырым татарлары өз кімліклерінің даға да зияде фарқына бардылар. Олардан бірісі тетқықчы ве языжы Аслыхан Тибет Джейлян. О, балалықтан берлі битасындан ешіткен қырым ве қырым татарлары аққындаки икайелер нәтижесінде әнде іждатларының топрақлары ве халқы мевзусында язмаға башлады. Қырымын хикайесі gerçekten çok acı. Yani o kadar köklü, o kadar özel bir devletin insanlarıyla birlikte korkunç bir sona sürüklenmelerini hayret içerisinde öğrendim. Bundan sonra hayatımın geri kalanını elimden geldiğince yazılarımla, çıkacak olan kitaplarımla, öykülerimle, makalelerimle önce kendi insanımıza, sonra bütün dünyaya Kırım'ı duyurmaya çalışacağım. Ал азырда языжы 2 китап язмақта. Китаплардан бір дәнесі 25 икайеден ібарет олачақ. Әрбір икайесінде Қырымны, Қырым татарларыны аңлатқан китапта айны заманда ұрф адетлерімізден де сөз юрсетілежек. Өнче бі 25 өйкуден олышан бі китап чықаржам. О битті. Хәр өйкүнің ічерісінде Қырымлы бір айлее ве бір геленеймізе яр вермее чалыштым. Аслыхан Тибетнің язмаға девам еткен екінші кітабы ісе Қырымның ханлық заманына аңлатқан роман олачақ. Мүэллифнің эсас ғайысы оқуйжылар Қырымның тек ажылары олғанының дегілді, әвелде олған бүйіклігінің, күчінің ве мәдениетінің олғанының аңламалары. Бір де Қырым ханлығының тарихіні анлатан бір роман языйорым. Асыл менің гөзбебейім о. Бен істіорым ке сон
sayfasına gelindiğinde bizimle ilgili okur her şeyi bilsin. Ханлык hakkındaki kitabını yazmak için Aslıхан Tibet tarih kitaplarından, alimlerden ve arşivlerden bilgi ala. Bunun ile beraber çok sayıda Kırım Tatarları ile sübetleşip bilgi toplay. Burada birçok aileyle konuştum. Hepsinin ortak duygusu şuydu. Kırım bizim toprağımız, orası bizim vatanımız. Bir gün tekrar bizim olacak. Yazıcının fikrine göre Türkiye'deki halkının daha ziyade Kırım Tatarları hakkında bilgisi olması için Kırım'ı anlatkan film ve seriallar çıkarılması gerek. Ama çok okuyan bir millet değiliz. Yani açıkçası hani ortada malumun ilanı. Ancak televizyonla bu yapılabilir diye düşünüyorum. Kırım Tatar olganından gurur duygan Aslıхан Tibet, Kırım işgalinin yakın vakitlerde biteceğini umut etti. Öz makale ve kitapları ile Türkiye'de Kırım Tatarlarının sesini duyurmaya devam etti. Umarım bir gün gerçekten işgalden kurtuluruz ve toprak bütünlüğümüz hak ettiğimiz gibi asırlar sonra tekrar bizim olur ve hissediyorum acılarını, korkularını, gerçekten yürekten hissediyorum. Kırım'ı anlatkan hikayeler kitabı 2017 yılı baharının başında okuyucularının koluna geçecek. Ханлык devri ile bağlı roman ise tahminen bir yıldan sonra yayınlanacak. Emine Halil, Ladlen Melnikov, Zaman, ATR, Ankara. Декабрь 29-да ақшам сат 2:30-та Ахмежетінің Васиет яғни Строгановка қасабасының Сарыбаш соқағында янғын жүз берді. Нәтижеде Яш Куранта, Нариман, Велинура, Асановлар, балалары 11 яшлы Аким ве 9 яшлы Селим эвсіз бірақсыз қалылар. Ленура Веойкен оғлы 6-нжи хастаханесының яных бөлігінде бұлыналар, эр шей, весіқа ве джеп телефонлары янды. Ярдым етмек үшін мусульман жемиетінің рейсі Делявер Диттановнен бағламаға мүмкін, келіңіз әлеге ярдым қолымызны ұзатайық. Бұбызым сонки хабарымыз әді АТР-ден айрылмаңыз ве невбеттеки украин тілінде олачақ заман эфирмызны қачырмаңыз. Көрішмек үзіре.